Сондай-ақ бүгін Қобда ауданында суармалы жерлерді пайдаланып, бау-бақша өнімдерін егу мәселесі қозғалған шаруашылық құрылымдарының жиыны өтті. Жиында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық, мал шаруашылығын субсидиялау туралы сұрақтар қаралды. Толығырақ осы ауданда болып қайтқан тілшіміз Жұлдыз Алмасқызы әңгімелейді. Ауданның ауыл шаруашылық құрылымдары өткен жылы 24 мың гектар алқапты егістікке айналдырды. Биыл 28 мың гектар жерге дән себіледі. Өткен жылы қобдалық диқандар аспұршақ пен бадана егіп, дәстүрлі емес егіс түрінен де мол өнім алуға болатынын дәлелдеді. Ал биыл 20 гектар алқап алма бағы болады. Бұдан өзге түйе құс асырап, қоян өсірумен айналысып отырған қобдалықтар да бар. Осы жылы бал өндіру, ешкі ұстап, қаз үйрек өсіру жоспарлануда. Жиын барысында аудан әкімі Мейрамбек Шермағанбет ауыл шаруашылығына көрсетілетін мемлекетті қолдаудың басым бағыттарын атап өтті. Үкімет тарапынан беріліп жатқан біз жеңілдіктерді алуымыз керек. Өйткені кооперативтердің мүшесі болса, ол кезде жеңіл пайызбен беріледі. Мысалы, 6% көлемінде. Одан да басқа мына үкіметтен беріліп жатқан осыған субсидиялар бар. Малға байланысты, малдың басына байланысты, егінге байланысты. Біз соны тек қана бүгін емес, бұған дейін де өздеріңіздің ауылдарыңызға барып, өздеріңізбен кездесіп түсіндірген болатынбыз. Өткен жылы мал басын көбейту мақсатында сыбаға алтын асық және құлан бағдарламаларының талабы орындалды. Бүгінде ауданда 325 шаруа қожалығы, 13 кооператив, 25 жауапкершілігі шектеулі серіктестік бар. Биылдан бастап мал шаруашылығын субсидиялау үшін тапсырыс электронды түрде қабылданады. Алты қадам бар. Бірінші қадамда атамызда көрініп жаңа шаруа қожалықтың атауы, қай жерде бейімі бәрі жазылды. Сосын қаншама малы бар, соның бәрі келді. Мына жерде енді егер бұл дұрыс толтырмайтын болса, немесе субсидиялауға критерийіне сәйкес келмейтін болса, бұл ашылмайды. Қобда ауданында ірілі ұсақты 12 өзен бар. Сондықтан суармалы жерлерді пайдаланып, бау-бақша егу, ұсақ шаруа қожалықтарын кооперативтерге біріктіру басты мақсат, деді аудан билігі. Жұлдыз Алмасқызы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.